Кеш жарық, құрметті достар, құрметті көрермен. Бүгінгі бейне ақпараттық сағатымыздың тақырыбы өнерім, өмірім, әнші актер Нұрлан Өнербаевқа арналған ақпараттық бейне сағатымызды бастауға рұқсат етіңіздер. Нұрлан Әлтайұлы Өнербаев 1961 жылы 4 қарашада Оңтүстік Қазақстан облысы Төле би ауданы Қазақстан ауылында дүниеге келген. Әнші, актер, Қазақстан Жастар одағының сыйлығының лауреаты, Дарын сыйлығының иегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, Мұхтар Әуезов атындағы драма театры жанындағы актерлік студиясын бітіріп, осы театрда 10 жылда еңбек етті. Ана жер ана спектаклінде Жайнақ рөлін, Қан мен терде Рай рөлін ойнады. Тағы басқа 15 шақты спектакльдерде ірілі ұсақты кейіпкерлерді сомдады. 1990-1998 жылы Республикалық Қазақ радиосының дикторы болып қызмет атқарды. 1996-1998 жылы Хабар агенттігінде аудармашы, дубляж бөлімінің жетекшісі. 1998-2002 жылы Қазақстан Республикасының президент оркестрінің әншісі болды. Нұрлан Өнербаевтың үлкен сахнадағы әншілік орындаушылық өнер жолы 1986 жылдардан бастау алды. Ол Сағыныш, Анашым, Әке арманы, Қазақ қызы, Сұлулық, Ауылым, Туған күн, Сағындым ауылды, Жанаға, Махаббат көктемі, Қарағым-ай, Аққуым, Таңғы тілек, Ақ тілек, Айда күнде әндерін, сондай-ақ халық әндерін, Дударай, Сандуғаш, Бір бидай арпа, Үкілі кәмшат, Ой көк, Беу ауйдай, Бипыл әндерін орындап жүр. Өнер сапарымен, концерттік бағдарламамен Түркия, Италия, Франция, Жапония, Чехия, Словакия, Марокко, Қытай, Германия, Моңғолия елдерінде болды. Сұлулық, Жанаға атты аудиокассеталармен Қарағым-ай және бірнеше үнтаспалар шыққан. 2003 жылдан Қазақстан теледидары мен радиосы Республикалық корпорациясы ЖАҚ басқарма төрағасының орынбасары, Қазақ радиосының бас директоры. 2007 жылғы қаңтардың Алматы қаласы мәдениет департаментінің директоры. 2008 жыл желтоқсаннан 4-ші шақырылған Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінен Нұр Отан ХДП тізімі бойынша депутат болды. Қыран Федерациясының құрметті президенті. Астана Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 10 жыл медальдармен марапатталған мәдениет қайраткері. Осымен біздің өнерім өмірім әнші актер Нұрлан Өнербаевқа арналған бейне онлайн ақпараттық сағатымызды аяқтауға рұқсат етіңіздер. Сау, саламатты болыңыздар.